Театр сверхаумышын Ақжолтай жаңалық Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының қоржына тағы бір туындымен толығады. Қарымды қаламгер Жұбан Молдығалиевтің 100 жылдық мерейтойына орай ақын туралы қойылым жұртшылық назарына ұсынылмақ. Бүгін бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өнер ордасының басшысы Салтанат Абулғазиева баяндады. Қазақ драма театрының ұжымы тұңғыш рет Жұбан атты бір актылы біреге поэтикалық драмасын қояды. Жұбан Молдағалиевтің 100 жылдығына арналған шараға қазір әртістер қызу дайындалып жатыр. Аталмыш туында ақынның жары София Мәлік қызының әңгімесі негізінде сахналанбақ. Театр ұжымы бірнеше ай бойы Жұбан ақынның туған өлкесіне сапар шегіп өмір жолын зерттеген. Жұбан қойылымын жалпы дайындамас бұрын біз ақынның туған жеріне Ақжайық ауданына, атап айтқанда Сайқұдық, Құралы Сай ауылдарына сапар шегіп келген болатынбыз. Жұбан жүрген жолдармен жүріп, ақынның бейнесін, өмір жолын жан-жақты ашуға септігін тигізер деректермен таныстық. Зерттеу жүргізген болатынбыз, себебі өз елінде Жұбан Молдағалиевті сахналау ол ұжымнан үлкен жауапкершілікті талап ететіні сөзсіз. Қойылымның режиссері Гауһар Адайдың айтуынша, қазақ халқының біртуар перзенті ақын Жұбан Молдағалиевтің өмір көріністері мен ғұмырының соңғы сәттері қойылымның мазмұнына арқау болып отыр. Басты кейіпкердің ішкі жан дүниесімен сырласуы спектакльде кеңінен суреттелмек. Жұбанның өмірі тікелей тарихи кезеңдермен тікелей байланысты. Соның ішінде ең бірінші ашаршылық заманы болса, 20-шы жыл дүниеге келген. Ал бала Жұбан, 10 жасар бала Жұбан, 30-шы жылдардағы ашаршылықта тағы көзімен көріп, ес білген бала. Одан кейінгі уақыт, жігіт шағы, соғыс жылдары. Одан кейінгі уақыт, осы 86-шы жылдарды, оны енді бертін келе жастарға дейін барлығы біледі. Желтоқсан уақытында Колбиннің алдында сөйлеген батыл сөздерін. Бұны айтпай кетуге, көрсетпей кетуге мүлдем болмайды деп есептейміз. Қойылымда басты рөлдерді бүгінде көрерменнің ыстық ықыласына бөленіп жүрген театр әртістері сомдайды. Ал облыс тұрғындары шоқтығы биік туындыны 26 қыркүйек күні Ақжайық телеарнасынан тікелей эфир арқылы тамашалай алады. Гүлсара Мұрат, Талғат Мұратбаев, Ерасыл Саламатов, Ақжайық телеарнасы.